Сәлем, достар! Қайырлы күн! Көңіл күйлеріңіз қалай? Бәрі жақсы деп ойлаймын. Достар, мен сіздерге өзімді таныстырып өтейін. Менің аты жөнім Қасымбекова Баян Бақытбекқызы болады. Осы Алматы қаласының тұрғынымын және екі ұлдың анасымын. Достар, мен сіздерге өзімнің айналысып жүрген бизнес компаниямды айтып өткім келіп тұр. Біздің компания, Биэпик компаниясы, өзінің бастауын Америка Құрама Штаттарынан алады. Компания бірден 200 мемлекетте ашылды. Компанияның ресми ашылуы 2017 жылдың 15 қаңтарында ресми түрде ашылды. Компанияның ашылғанына небәрі 1,5 жыл ғана болды. Және біздің компанияның негізін қалаушы Эрик Капререс мырза жайлы айтып өтсем, Эрик Капререс мырза жүйелі бизнес саласының топ 50 бизнес тренерлер қатарында және The Capreras Foundation қайырымдылық қорының негізін қалаушы. Жалпы, бір сөзбен айтқанда, мультимиллионер. Достар, енді сіздерге Биэпик компаниясының өнімінің ерекшеліктерін айтып өтейін. Биэпик компаниясының өнімдері 100% табиғи өнім болып саналады және компанияның өнімдерінің үш түрлі сертификаты бар. Ол, біріншіден, АҚШ мемлекетінің, екіншіден, Ресей мемлекетінің, үшіншіден, ол біздің мемлекеттің мұсылмандар діни басқармасының халал деген сертификаты берілген. Достар, енді сіздерге тағы да толығырақ ақпарат керек болып жатса, денсаулықтарыңызды жақсартамын деп жатсаңыздар, бизнеспен айналысамын деп жатсаңыздар, интернет арқылы көріп, Биэпик компаниясының продукцияларын көріп және тапсырыс беремін деп жатсаңыздар немесе бизнеспен айналысамын деп жатсаңыздар, хабарласып білулеріңізге болады. Ал, достар, сіздерге тек қана сәттілік тілеймін, тек қана жақсылық тілеймін. Тек жақсы күндерде кездескенше, аман есен болыңыздар!